Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Бүгін 1-ші ақпан, күн дүйсенбі. Жаңа жұмыс аптасы сәттілікке толы болсын. Қайырлы күн, қазақ елі. Ақберген, білесің бе, 1992 жылы 1-ші ақпанда Европалық қауіпсіздік және ынтымақтастық кеңесінің Прагада өткен сессиясында тұңғыш рет Қазақстанның байрағы орнатылды. Ал 2001 жылы дәл осы күні Петропавл қаласында Асыл Мұра тарихи-мәдени ғылыми әдістемелік орталығы құрылды. Бүгінгі күннің маңызды оқиғаларымен әлі де таныс болатын боламыз. Ал қазір таңғы жаттығу. Қайырлы таң, достар. Сіздермен мен Марал Апахаева. Бүгінгі жаттығуларымыз аяқты арықтатып, бұлшықеттерін қатайтады. Бірінші жаттығуды бастаймыз. Бір, екі, үш, төрт. Бұл жаттығуымыз аяқтың бұлшықетін қатайтады. Осылайша күніне 15-20-дан 4-5 рет жасасаңыз болады. Екінші жаттығуымызды аяқтың алдыңғы бұлшықетін қатайтады. Ол үшін бізге мынандай тренажер құралы қажет болады. Арасын арағашықтан қатталышпай ортышаға қойып, арқанызды тіке ұстаймыз. Демізді алға шармауға тұрсыңыз. Терен демалуды ұмытпаңыз. Бір, екі, үш, төрт. Күніне 15-20 рет төрт-төрт жасасаңыз болады. Үшінші жаттығуымызда аяқтың ішкі бөлігінің бұлшықетін қатайтады. Олай болса бастайық. Бір, екі, үш, төрт. Бұл жаттығуды күніне 15-20-дан 3 рет жасасаңыз болады. Сонымен бүгінгі жаттығуларымыз аяқталды. Сіздермен болған мен, Марал Апахаева. Келесі кездескенше, сау болыңыз. Қазақтың ұлттық биінің мән-мағынасы тереңде жатыр. Мәселен, фольклорлық музыкамен орындалатын тостаған, келсап, көктеме, шешеке билері күнделікті тұрмыстық көріністерді ырғақты қимылмен бейнелеуден туған. Ал қара жорға, аю биі, жорға аю, бүркіт биі, қанжарақ, бура биі, қаз биі аңшылық кәсібімен айналысқан және табиғатқа жіті көз тігіп, айналадағы құбылыстарды байқап бақылаған қауымның санасында жаңғырған көріністер десек болады. Гүлназ, бәрекелді, ендеше тағы да бір ұлттық би түрімен таныс болайық. Қазақ биінің арқауы – халықтың жан дүниесі. Оның таным түсінігі – табиғатпен байланысы, философиясы. Міне осының бәрі кезгелген бидің құрамынан, болмысынан айқын көрініс тауып жатқанына күмән жоқ. Өнертанушылар мен тиісті билік өкілдері би туралы баяндамаларында қазақ биінің бірнеше дәуірді бастан кешкенін, қазақ биі өнерінің түп тамыры ғасырлар қойнауынан бастау алатынын мақтанышпен айтып жүр. Биязылық пен көркем мінезді ғана емес, қазақ биі қимылдары тарихымыздан да сыр шертеді. Несімен ерекшелесеңіз, ол жалпы әсемдікті, әдемілікті көрсететін дүние ғой. Бір жағынан маған бір жері ұнады, тарихты да көрсетіп аласың да болды. Бір үш минуттың ішінде, үш минут берілген уақыттың ішінде сен тарихты көрсетіп, бүкіл тарихыңды көрсетіп тастайсың. Қазақ би. Мысалы, бір қазақ биімен. Қазақ биі бишінің қозғалысы мен дене қимылы арқылы көркем образды бейнелейтін ұлттық сахна өнері. Қазақтың халықтық би өнері ерте заманнан қалыптасқан, халқымыздың аса бай ауыз әдебиетімен, ән күйлерімен, дәстүрлі тұрмыс салтымен біте қайнасып келе жатқан ел мұрасы. Би билеуге икемділік әр адамның бойынан табылады. Талантты аша білу, дәріс беруші ұстазға байланысты, дейді белгілі хореограф. Негізі қарапайым адамдарда да ішкі дүниесінде бар. Оны просто жай ғана ашу керек. Ашу керек. Дұрыс бағыт берсе мұғалім, дұрыс бағыт берсе, міне аяқты бастаймыз, енді міне қолды бастаймыз.
енді сен қолды аяқты игерін, енді кеуде қосай, иықты қосай, басты қосай. Сонымен дене қосылады да, и денеде қан жүре бастайды. Жаңағы психологиялық тұрғыдан денесіне ойындағы жүрген жаман ойлар да кетеді. Яғни бұл бәрі энергетикасын сол биге арнап шығарылады. Тіпті би үрмесіне алғаш келген талабы мол, бірақ тәжірибесі аз шәкірттерден таландыру үшін ұстаздың бала психологиясын терең түсінуі маңызды. Өзіңе сұрақ қойдым да, өзіме жауап іздеуге тұрдым. Келдім, көрдім, неден бастаймыз? Аяқ пен қол. Бірінші, не қан жүреді, тамыр жүреді, аяқ жүреді, аяқ жұмыс істейді. Яғни спорт бір түрі. Көрдіңіз ба, сондай ұқсастықты іздеуге тырыстым өзімді. Би мен спорттың ұқсастығы неде? Ол қол мен аяқтың жұмыс жасайтындығы. Яғни не істейміз, енді разминканы табамын, іздеймін, разминкаларды ұқсастырып таптым. Және қол мен аяқты бірінші қозғауға тырыстым. Денені қозғап, жаңағы айтып отырмын ғой, ыңғайлылық биге деген. Қазақ биі болмысымыздан ғана емес, мәдени мұрамыздан, салт-дәстүрімізден де сыр шертеді. Үлгілі сәнді киімдеріміз тәрбиеміздің де көрсеткіші. Би кезінде көрерменнің зейінін еріксіз аударатын үкілі сәукелелеріміз бен ерлердің қамшылары, сондай-ақ іс-әрекеттері қазақ биінің ерекшелігі. Хореограф бишінің киер киімінде де үйлесімділік болу керек. Сондықтан бишілерімізді эскиз жұмыстарына да араластырамын дейді. Қыз балаға жақсы. Иә, қыз балаға әшекей бұйымдар үйретемін. Қазақтың қандай әшекей бұйымдар болды? Неге қолданамыз сонда? Ер жігіттеріме қамшымыз болды, бел бұйымымыз мынандай болған, немесе не орамал жігіттердің өрігі қалай болу керек? Сондай сияқты дүниелерге көрсетемін, оларға өте қызық. Би билеу дене мүсінімізді сымбатты, бойымызды талдырмаш нәзік етеді. Әсіресе арулар үшін бұл жақсы бір спорт түрі. Марал Сақанғалиева, Роман Ван, Хабар, арнайы жаңа күн үшін. Отбасы шағын мемлекет деп жиі айтамыз, ал сол мемлекеттің бюджетін алдын ала жоспарлаған жөн. Оның рас Ақберген, бұл тақырыпты сарапшымыз Мақсат Сералы айтып береді. Қош келдіңіз студиямызға. Қайырлы таң, Мақсат. Бірден сұраққа көшейік. Жалпы отбасылық бюджетті жоспарлаудың тиімділігі неде? Қазіргі таңда отбасылық бірінші бюджет неден қанша ақша қалыптасып отқандығын білуіміз керек. Және сол ақшаны жұмсау барысында біз тауарлардың екі түрін күнделікті тұтынамыз. Ол бірінші жаңағы тұтынушы қоржынына кіретін, яғни азық-түлік өнімдері бірінші ретті тауарлар, екінші ретті тауарлар ол ұзақ мерзімді. Яғни ол техникалық құрал жабдықтар жатады. Осыған біз келгенде осы сумманы қаншалықты біз қай салаға қаншалықты көлемде жұмсаймыз. Біз қазіргі таңда қазақстандық көп отбасылардың басым бөлігі екінші ретті тауарларға ақшаны көп жұмсап жатыр. Яғни ұзақ мерзімді қажет ететін тауарларға. Ал қазіргі таңда ол тиімсіз. Өйткені ұзақ мерзімді қажет ететін тауарлардың көлемі және мерзімін оны алғашқы уақытта қоюға болады. Кейінірек шегертуге болады. Ал бізге азық-түлік өнімдерінен көп ақша жұмсаймыз. Одан кейін келесі мәселе біз ұлттық жас отбасылар болсын, олар өздерінің бюджеттік жоспарын жасамайды. Яғни ақша қор жинау жоқ. Біз Европа мемлекеттерімен салыстыратын болсақ, әр отбасы ол жақта кем дегенде жалақысының 30% болашақ қорға жинайды. Ал бізде өкінішке орай бұл кең дамымаған. Одан кейін салыстыра келетін болсақ, отбасылық бюджетін жоспарлаудың мақсаты болады. Бізде қазіргі таңда халықтың орта есеппен алып қарайтын болсақ, 65% ол отбасылық бюджетті жоспарлай алмайды. Ал негізінде бұл жоспарлануы керек. Алдын ала бәрі жоспарланып, тізіммен бару керек, иә? Міндетті түрде тізіммен бару керек және сол тізім отбасылық жағдайда ақылдасу керек. Қаншалықты бұл бізге қажетті? Немесе сол тауарды біз кейінірек шегере аламыз ба? Және де мынау келесі тағы да өте туындайтын сұрақ, отбасылық бюджетін біз үнемдеу дейміз, отбасылық бюджетті біз көбейту жолдарын көп қарастыруымыз керек. Көбейту жолдарды тұрмыз, қосымша табыс көздері. Қазіргі таңда біз білеміз, құр жалақыға өмір сүру, немесе жалақыға қарап отыру, ол тиімсіз. Сондықтан қосымша да бюджетті оны сақтап қалу емес, үнемдеп қалу емес. Біз бюджетті ары қарай арттыру жолдарында қарастыруымыз керек. Осы орайда соны қалай үнемдесек болады? Енді мен де отбасын құрған адаммын, өзіме қызық болып отыр. Осы орайда қалай үнемдейміз, не істеуіміз керек? Өзіңіздің жұбайыңызбен бірге отырасыз. Ертеңгі кезекті тауарлар тізімін аласыз. Бізге не қажетті? Бізге қаншалықты жетеді осы өнім? Соны жеткізуге тырысу керек. Дүкенге бірге барыңыздар, бірге ақылдасыңыздар және ең бастысы баға
аға көңіл бөліңіздер. Мүмкін тура сол таварды басқа жерден де төмен бағаға алуға болатын шығар. Ал Мақсат мырза, осы орайда менің сұрағым. Мен қыз ретінде, мысалы, енді қыз бала дейтін киімге әуесен, оның шығыны өте көп қой. Соны да алдын ала жоспарлау керек пе? Мысалы, маған ертең салонға бару керек деп. Міндетті түрде алдын ала жоспарлау керек. Кез келген тауар алатын кезде, оған кем дегенде сол тауардың қызметіне және құрамына байланысты белгілі бір ақпараттар жинауымыз керек. Сізге дүкенде шын мәнінде қандай тауар қажетті, сол тауардың сіз бағасынан бастап сапасына дейін зерттеуіңіз керек. Және сол тауардан, алған тауардан сізге пайда не келеді? Ал енді үнемдеу жайлы, жаңағы ақшаны пайдалану жайлы айтып отырмыз, енді ақшаны қалай жинаймыз? Сол туралы бір ауыз біздің көрермендерімізге өзіңіздің кеңестеріңіз болса. Ақшаны жинаудың енді бірден бір жолы ол жаңағы отбасында ақылдасу, яғни ішкі кірістің көлемін анықтау, және сол кіріске сәйкесінше шығындардың бәрін тізімін жазып шығу. Одан кейін осы қалған шығын ақшаны депозит немесе банктік жүйеге немесе қолда тұрмау керек ол ақша қазақта. Қайсысы дұрыс? Сонда қолда тұрмау керек. Ең негізгісі, ең дұрысы бізде банк жүйелері арқылы депозитте сақтап қалу. Депозитте сақтаудың артықшылықтары көп, ол тек қана инфляциядан бірінші қорғайсыздар, екіншіден ол қолда тұрмайды. Сондықтан банктік счеттарға салып қойып, 30% жалақынан соны солай сақтаудың бір жолы бар. Ал қолда тұратын болса, ол міндетті түрде жұмсалынып кетеді. Рахмет, Мақсат мырза, студиямызға келіп кеңестеріңізбен бөліскеніңізге көптен көп рахмет дейміз. Сәттілік тілейміз. Ал біз бағдарламаны әрі қарай жалғастырамыз. Ал дәл қазір қызықты бейне материалға кезек берейік. Дәр-дәрмексіз қан қысымын қалай төмендетеміз? Қытай деректеріне сүйенер болсақ, көк шай бұндай жағдайда өте пайдалы дейді. Бірақ бүгін біз осы сұраққа жауап іздейміз. Қазіргі таңда гипертония эпидемиясы жастардың 40% жаулаған. Ал 35-40 жастан асқан ересек адамдарда тұрақсыз қан қысымы бар. Кейбір деректер бойынша гипертония диагнозы көбіне Германияда қойылады екен. Ал қалған елдерде дәрігерлер бұл неміс ауруын үйреншікті жағдай деп қабылдайды. Қан қысымының төмендігі сырқат болып саналмайды. Алайда дәрігерлер соңғы кездері бұл диагнозды қоюды жиілеткен. Адамның жасына байланысты бекітілген нормадан ауытқушылық болса, ол қан қысымы төмен дегенді білдіреді. Және әлсіз тұсы да дәл осында болып келеді. Көбіне аурудың белгісі ретінде ұзақ отырып, тез тұрған сәтте немесе таңертеңгі кездері бастың аздап айналуын айтады. Қан қысымы жоғары адамдарда да осы белгілер байқалады. Бұған қан қысымының реттелу жүйесінің қысқа мерзімді бұзылуы себеп болуы мүмкін. Қызанақтың құрамында ликопин деп аталатын пигмент болады. Қызанаққа қызыл түс беретін аталмыш пигмент склерозға ұшырамауыңыз үшін сенімді қорғаныс бола алады. Және оның ішіне қатерлі ісік ауруларының бетін қайтару, қан тамырлары ауруларын азайту және қан қысымын төмендету кіреді. Ал лимонда көп кездесетін калий мен қышқыл қан қысымын түсіруге көмектеседі. Қызыл шайға лимон қосып, ішкенде қан қысымын азайтады. Көк шай қан қысымы жоғары жандарға өте пайдалы. Қан қысымын төмендетіп, бойыңызға сергектік пен жеңілдік сыйлайды. Ал егер қан қысымыңыз төмен болса, мұндай жағдайда кофе ішіңіз. Бірақ көк шайды көп пайдаланбағаныңыз абзал болады. Қазіргі уақытта артериалды қан қысымын тексеріп отыру маңызды, бірақ кейбір жағдайларда төменгі қан қысымы дереу дәрігерге қаралуды талап етеді. Жүкті әйелдердің артериалды гипертонияға ұшырауы әлі туылмаған сәбиге кері әсер етуі мүмкін. Сол себепті уақытында бұл дертті анықтап, емдік шараларды жасаған дұрыс. Адам көркі шүберек дейді. Жалпы киім кию үлгісіне қарап, адамға мінездеме беруге болады екен. Иә, оның рас, Гүлназ. Айтпақшы, киім киюге қатысты сан түрлі ақыл кеңестер айтылды. Иә, мәселен, жас боп көріну үшін киім таңдауда бірнеше қағиданы білу керек. Өте дұрыс айтасың, Гүлназ. Дәл осы тақырыпта тілшілеріміз дайындаған бейнематериал бар. Ендеше қызықты бейнематериалға назар аударайық. Музыка.
Жасыңыз 15-те ме, 50-де ме, маңызды емес, бастысы өз образыңызға немқұрайлы қарамасаңыз болғаны. Жасыңызға жас қосқан сайын салмақ қосып, немесе салмақ тастап, теріңізде әжімнің пайда болатына өмір заңдылығы. Ал үйлесімді киім таңдай білсеңіз, сырт көз жасыңызды мүлдем білмейтін болады. Қазір сәндегі киімдердің сұранысқа ие түрлерімен стилист, дизайнер таныстырады. Мысалы, әр әйел адамның орташа не жасында дене пішімі, тұлғасы әр түрлі болады. Мысалы, біреу арықтау болады, біреу өз жасынан кәдімгідей толық көрінеді. Соны жасыру үшін әр түрлі сәнді киімдерді киюге тырысады барынша. Енді мысалы айта кетейік, жаңа арықтау кісі дейміз, ол әрине тойға барғанда өзінің жаңа кемшіліктерін бір жерге туанге барса да көрсетпес үшін енді ол арық кісілерге кішкене кеңдеу киген дұрыс. Жаңа дене бітіміне жабыстырып, трикотаж деп жатамыз. Жаңа басқа да стрейчевый маталар дейміз. Ондай матадан кимеген дұрыс арық адамдарға. Оларға керісінше жаңа шифон, кеңдеу тігілген, одан кейін трикотажында өзінің қалыңдау түрлері болады. Сол маталардан кеңдеу фасонда дейміз ғой. Тігілген көйлектер болса, онда олардың жаңағы арықтықтар көрінбейді. Таңдаған киімдеріңіздің түсі ерекше назар аудартпайтындай болса, салмақты әрі сыпайы көрінесіз. Бірақ бұл қара түске бекініп алу деген сөз емес. Өңсіз жабырқау көрініп қалмаңыз. Ал өмірге ғашық болу үшін киім сөреңізді жылы түстермен толтырыңыз. Аяқ киім таңдарда өкшесінің биіктігіне, әдемілігіне емес, жайлылығына назар аударғаныңыз абзал. Жас көрінудің жолын ойлап, жасыңызға сай келмейтін сәндегі киімдерді таңдаудан аулақ болыңыз. Мойындағы әжімді, іштегі артық салмақты жасыру үшін мойын орамалын тағыңыз, оны түрлі әшекей бұйымдармен ұштастырыңыз. Енді ол жаңа аксессуарларға тоқталсақ, ол әр мысалы табиғаттың өзі төрт мезгілге бөлінеді. Соның ішінде қыс, күз деп, көктем деп, жаз деп. Енді жазда тағатын шарфтардың түрлері де болады. Оны мойын орағыш дейміз қазақша айтқанда. Енді қыста да тауға болады, бірақ оны енді аязға, табиғатқа байланысты қалыңдауын тағады. Ал егер аксессуарлар ең сол табиғаттың жаңағы әртүрлі құбылыстарына байланысты ең жақсы аксессуардың бірі жаңа мойын орағыш, иә, шарф. Ал егер жаңа тойға, той томалаққа бір сәнді киініп барғысы келіп, туған күнге немесе бір жаңа журналдардың презентациясы болып жатса, сол кезде жаңа бір түсті дейміз ғой, однотонный көйлектер немесе жаңа жейде дейміз, рубашка кисе әйел адамдар, мысалы етек көйлектермен, онда оларға арнай өздерінің үлкен аксессуарында неше түрлері болады. Кез келген жастағы адам дене мүсініне қарамастан әдемі көріне алады. Алдымен өзіне сәл сенімділік қажет және жоғары талғамыңыз болғаны дұрыс. Толықтау болсаңыз, денеңізге жабысып тұратын және жылтыр маталы киімнен бас тартыңыз. Әрі тізеңізден сәл төмен түсетін юбка кисеңіз нәзік көрінесіз. Осы маусымда сәнді болып жатқан киімдеріміз, кардигандар, тоқылған көйлектерім әдемі бар. Драп матасынан тоқылған белбемшелер, көйлектер әртүрлі. Және де күнде өзіне байланысты, өзіне қарап. Барынша көлемді суреті бар, немесе жолағы көп киімдерді алмағаныңыз жөн. Жасыңызға сай келмесе, ойыңыздағы сыпайы әйел бейнесін көрсете алмайсыз. Кеңсе немесе сыртқа арналған киім таңдарда толықтығымды жасырса болды деп ұзынын немесе көлемдісін алуға асықпаңыз. Жарасындысын таңдауда бас қатырсаңыз, сатушы кеңесшілермен ақылдасыңыз. Әр күніңізді әдемі өткізіңіз келсе, міндетті түрде аксессуарлар қолдануыңыз керек. Сағаттар, неше түрлі бас киімдер, сөмкелер, неше түрлі әдемі өзіңіздің образыңызға сәйкес қылдырып таңдап алсаңыз болады. Жасыңыз ұлғайса да, жастықтың құрдасы болып көріну өз қолыңызда. Айтпақшы, қандай киім таңдасаңыз да, қысқы маусымда сұлуынан жылуы деген ұстанымды ұстаныңыз. Марал Сатқанғалиева, Роман Ван, хабар, арнайы жаңа күн үшін.
Гүлназ, елімізде әрбір төртінші адам әлеуметтік желілердің белсенді пайдаланушысы. Иә, байқайсың ба, соңғы кездері адамдар сол сымсыз желілер арқылы ғана байланысады. Оның рас, жасыратын жоқ, қазір әлеуметтік желіге тәуелділік белең алып барады. Бұл бейресми дертпен күресу керек пе? Жалпы, әлеуметтік желден қалай бас тартуға болады деген сұрақтарға жауап алу үшін келесі бейнематериалға кезек берейік. Қазіргі жаһанданған кезеңде әлеуметтік желсіз өмір сүру мүмкін емес сияқты. Заман дертіне айналған ғаламтор желісі бізді өз торына қамап алған да іспетті. Бұл дерттен, яғни әлеуметтік желіге деген тәуелділіктен қалай құтыламыз? Бүгінгі тақырып осыған арналмақ. Байқап қарасақ, бүгінде ғаламтор жастардың айнымас бір бөлігіне айналғандай. Өйткені жолда, жұмыста тіпті ас ішіп отырса да, ұялы телефонға телмірген жастарды көретін болдық. Басым көпшілігін сыртқы орта, айналасы, ата-анасы, достары, оқу мәселесі қызықтырмайтыны соншалық. Ғаламторға сүйеніп, кітап оқуды, ізденуді қойды десек те болады. Оған қоса әлемді жаулаған әлеуметтік желілер неше түрлі гламурлық көріністерге толы. Адамның жеке өмірінің күн сайын онлайн режимінде таратылуы ауқымды кеңейіп келеді. Тіпті бұрынғыдай жүздесіп көзбе-көз шүйіркелесу мүмкін болмай қалды. Енді білмеймін, қай жерде жүретін туралы мен өзім жазбаймын. Бір жерде болсам да мен ол жерден кейін жазам, осы жерде болдым деген сияқты. Мен енді бір жерде болған сайын ол жерлерді жария еттім, келе бермейді. Біреуді қызықтырғанды ондайды аса қатты ұнатпаймын. Енді хат жазып тұрады. Барынша жауап беруге тырысамыз. Қазіргі уақытта жастар үшін компьютердің ойындары мен ғаламтордың қызықтары маңызды болып отыр. Көзінің майын тауысып, кітап оқып, кітапхана табалдырығын тоздыратын оқушының өзі бүгінде интернет клубтан шықпайды. Сонымен қатар компьютер алдында ұзақ отырғаннан адамның көзі талып, жотасы сыздап, тәй-тайлап қадам басқаннан ақ көзілдіріктің көмегіне жүгініп жатқаны да бар. Енді 21-ші ғасыр болған соң кейін, жас болған соң кейін әлеуметтік желілерде отырамыз. Инстаграм, WhatsApp, ВКонтакте деген сияқты. Көбінде енді Инстаграм мен WhatsApp-та отырамыз. ВКонтакте де болса, жаңалықтарды оқып, мен өзім футболға қызығушылығымды білдірем. Сол себепті футбол жаңалықтарын сол жерден оқып отырамын. Психологтардың айтуы бойынша суретке түсу дертке жатады. Ал суретке түсіп, оларды әлеуметтік желіге үнемі жүктеу екі есе дерт. Себебі өмірде жетіспейтін назарды біз ғаламтор желісінен алады екенбіз. Осы әлеуметтік желіге деген тәуелділік адамның психологиясына кері әсер береді. Ұдайы ұялы телефонның алдында отырып, әлеуметтік желіден үздіксіз көз алмаудың өзі денсаулыққа зиянын тигізеді. Адамдар әлемнің әр нүктесінде жүрсе де, бір-бірімен әр уақыт байланыста болуға мүмкіндік беретін әлеуметтік желілердің артықшылығы осы. Ал оның кемшілігі осының себебінен адамдардың шынайы өмірде кездесіп, әңгіме дүкен құруы сиреп барады. Негізі былай Инстаграмда отырамыз, WhatsApp-пен бір-бірімізбен сөйлесіп. Бірақ негізі қатты көп уақыт бермейміз оған, өйткені біз дайындаламыз көбінесе, бізде хореография бар, вокал бар, әндермен дайындаламыз бір-бірімізбен. Студияға барамыз, көбінесе қол тимей қалады. Бірақ түнде үйге келгенде, шаршап келгенде қолымызға телефонды аламыз, қараймыз. Бір сағат болса, сосын да ұйықтап қаламыз. Жылдам дамып келе жатқан бұл қоғамда ғаламтор адам баласына аз уақытта мол ақпарат алуға көмектеседі. Мысалы, қолайлы демалыс орындарын таңдау, ұшаққа билет брондау, немесе қонақ үйден бір бөлмеге тапсырыс беру секілді әрекеттер жылдам әрі сапалы орындалады. Дегенмен денсаулығымызды да ойлап, шынайы өмірден алыстамауды да ескергеніміз жөн. Қайырлытан құрметті көрімен, біз ас үйдеміз. Дәл қазір дәруменге толы таңғас дайындайтын боламыз. Бағлан. Қайырлытан әріптестер. Қайырлытан Бағлан. Не дайындаймыз? Біз бүгін ірімшік сүзбесін жемістермен дайындаймыз. Жемістер енді дәруменге өте бай болып келгендіктен таңғасқа өте пайдалы, керекті нәрсе және күнді бойы сергектікке әсерін беретін біздің міне жемістер. Апельсин, өзіміздің алма,
мандарин, суық май, сүт, сүзбе, қант, жұмыртқа керек. Бәрекелді, біз Гүлназ екем сіздің құзырыңыздамыз. Ал, мінекей. Не істейміз? Сізге алма берейін. Бұны сақтап турасаңыз. Қалай тұраймыз? Бірінші ұзынан тұра бап, сосын сақтап төрт бірштеп сақтап тұра бөріп. Ал мандаринді? Асызнанды тазалап, мандаринді бөле берсеңіз, мен оға шейін сүзбені дайындай берейін. Көрдіңіздер, ең басысы алманы сақтап, одан кейін. Бірінші ұзынынан, содан кейін көлденен төрт бірштеп тұрайсын ақ берген. Мінекей мен сүзбеге қант. Қанша қант қосу керек? Әркім өзінің талғамына байланысты? Талғамына байланысты тәтті жақсы көретін кісілер. Көп салса болады. Онша тәттін ұнатпаймын деген адамдар болса, азмас қосса да өз талғамына байланысты. Осы кезде ішкене сүт қосамыз. Бұл тағамымыз жеміс жидектердің дәруменімен және сүзбенің сүттің кальций дәруменіне өте бай, тойымды. Сонда біз қазір жұмыртқаны сүзбемен араластырдық, иә? Араластырып алдық. Мұны не істейміз? Бұны сосын ақындап қуырып аламыз. А, қуыру керек. Ақбергеннің туыраватқан алмасын осы сүзбемізге қосамыз. Алманды қуырамыз ба? Алманды да сүзбенің арасына араластырып қуыра береміз. Неке мен... Өте қызы, көрдіңіздер ғой? Жемшелектерді қуыратын боламыз. Таңға дайындайтын тағамдарыңыз өте ерекше. Бағлан жеткілікті ме? Өте ерекше және әдемі. Әдемі, көп қолданыла бермейтін рецептер. Қайдан аласыз осының бәрін? Бұның бәрі... Бағлан, көп оқып зерттейтін сияқты соның бәрі. Көп көрген көп білет дейді. Сол сияқты. Мінекей. Жеміс жеткілікті ме, Бағлан? Жеміс жеткілікті. Алманы сала беріңіз, жеткілікті. Ал мына мандариндерді турау керек па, әлде? Мандариндер тураудың керегі жоқ. Тек бөліп-бөліп. Бөліп-бөліп. Ал Ақберген, сіз мына апельсинімізді жартылай домалақшалап турасаңыз, бірінші ортасынан, қақ ортасынан бір бөліп. Бұл сыртын тазалап? Сыртын тазалаудың керегі жоқ. Қазір мандарин, апельсинмен сыртын тағамыз дайын болғанда әшекелейміз, безендіреміз. Бұл әшекелеуге, яғни сыртын тазаламаймыз. Мінекей сұйық майымыз құйдық, қыздырамыз ішкене. Және кей ақырындап бір қасықтан сала береміз. Ақырындап қуырлат, домалақ шап. Мінекей. Меніңше өте тәтті болатын сияқты Ақберген. Мен де солай деп ойлаймын. Бағлан, қанша данасы керек? Сол жартысын турай салыңыз, жетеді. Ал мінекей қуырылып жатыр. Біздің құймағымыз неше минутта дайын болады? Біздің құймағымыз... Жалпы қандай отта пісіру керек? Орташа отта қатты күйдірмей алмау керек. Мінекей ақырындап қуырып аламыз. Маған осы дайындалу процесі өте қызық болып жатыр негізі. Маған да. Бағлан, бұл құймақ сияқты қою болу керек па, әлде осындай? Шекені сұйықтау болу керек, және бұл тағамға шекені оңғыш жіберсектерде болады. Сүзбен дайындап жатқан кезде. Оңғышсақ, қайдымға құймақ сияқты болатын шығар, құймақ сияқты болады. Қазіргі бізді кішкене сұйықтау, және бұлай айтсақ, ботқа сияқты болды. Қазір мен ұдысымыз ақырындап сауып аламыз. Егерде көрермендер қытырлаған сүзбен жақсы көретін болса, оң қосып, асықпай ұзағырап қуырған кезде дәмдірек болады. Мінекей. Енді сіз біздің... Безендірейік. Ақырындап маған бірінші апельсиннен бері беріңіз. Безендірге барлық жеміс жидектеріміз дайын. Мінекей мандарин. Мандаринымыз алайық. Өз жартысын алсам да жетерлік болар. Ал мінекей біздің таңғасымыз дайын болды, өте әдемі және тойымды. Меніңше дәруменге толы және бір көңілді көтеретін таңғас шықты, иә, Ақберген? Бағланға көптен көп рахмет айтып қояйық. Біз бағдарламаны ары қарай қызықты бейне материалмен жалғастырамыз, өйткені біз таңғас ішеміз, сіздер бейне материал тамашалаңыздар.
Фараби Давлетчин спорт шебері болғандықтан дене мүсінің үнемі физикалық қалыпта сақтауды дәстүрге айналдырған. Күн сайын фитнеспен айналысып, салауатты өмір салтын ұстанады. Спорттық жаттығулар кезінде немесе адамның денесі сымбатты көріну үшін дұрыс тамақтану орасан зор ықпал етеді. 100%-дің 70%-ы дұрыс тамақтану, 20%-ы жаттығулар, 10%-ы ұйқы. Спортшы дұрыс тамақтанумен қатар биологиялық белсенді қоспаларды тұтынады. Күнде емес, психологиялық я болмаса физикалық қысым түскен жағдайда. Егер де фитнеспен айналысуды енді бастаған болса, оларға амин қышқылдарын ішуге кеңес берер едім. Өйткені аталмыш қосымша бұлшық еттің шынығуына жақсы көмектеседі. Ал жаттығудан кейін бұлшық етіңізге әл беру үшін құрамында көмірсу қосындылары бар қоспаларды пайдалану керек. Биологиялық белсенді қосымша негізінен екіге бөлінеді. Дәрілік заттарға теңестірілгенін парафармацевтик деп атайды. Екіншісін таза биоқосымшадан тұратын дәрі-дәрмекке қосымша берілетін нутрицевтик деп атайды. Халықтың көбінесе бат деп түсінетіні осы нутрицевтикалық биологиялық қоспа. Жағымсыз жақтарын айтатын болсам, адам ағзасының бәрі бірдей емес. Кей жағдайда құрамындағы қоспалар денсаулыққа кері әсерін тигізуі мүмкін. Сондықтан естеріңізде болсын, мұндай өнімдерді емделу мақсатында пайдалануға болмайды. Биоқоспаны дәрігердің нұсқауынсыз мүлдем қабылдауға болмайды. Бүгінгі таңда әсіресе антибиотик түрлерін тұтынушылар медицина мамандарының кеңесінсіз қолданады. Тұмау тиген жағдайда биоқоспаның қабылдануы жиілейтін көрінеді. Мұның салдарынан ауру созылмалы түріне айналады. Біріншіден мен биоқоспаны қабылдамас бұрын алдымен дәрігердің қабылдауында болдым. Одан кейін жеке жаттықтырушыммен кеңестім. Рұқсат берілгеннен кейін ғана барып қабылдауды ұйғардым. Бірақ мен ешқашан да жүрекке әсер ететін қоспаны ішкен емеспін. Естеріңізде болсын, жүрек қан тамырлары ауруына шалдыққан адамдарға биоқоспаларды қабылдауға рұқсат берілмейді. Сондықтан тұтанбас бұрын кардио жүйемізге зиянын тигізбейтін өнімдерді пайдалану дұрыс деп кеңес береді Фараби. Ең бастысы денсаулығымызды сақтай білуіміз керек. Оның ішінде жүрекке салмақ түсірмеуіміз керек. Адам 35 жастан асқаннан кейін ғана оның аурулары біліне бастайды. Сондықтан адам жас кезінен бастап денсаулығының күтімін ойластыруы тиіс. Бүгінде ел арасында ешқандай емдік қасиеті жоқ, әрі удай қымбат биологиялық белсенді қоспалар қаптап кетті. Сондықтан көңілге күдік ұялататын белсенді қоспаларға тап болсаңыздар, фармацевтикалық қадағалау департаментіне немесе құқық қорғау органдарына шағымдануға болады. Өз құқығыңыз бен денсаулығыңызды қорғауға әр қашанда мүмкіндік бар.